Ал, мінекей, бауырлар, қалайсыздар, амансыздар ма? Қайырлы кеш баршаларыңызға! Дайво Нексия автокөлігімізді біздің Аманғали ағамыз алып отыр. Қарасаңыздаршы, отбасымен келіп, бала шағасымен келіп, қандай керемет! Мінекей, жап жаңа баллондарын бердік. Ал, құтты болсын, Аманғали аға, құтты болсын! Аман есен жетіп алыңыздар, құтты болсын! Мына қараңыздар, машинаны бір көрсетіп жіберейін сіздерге. Енді көп адам сұрап отыр ғой, машина қалай деп. Мінекей, Дайво Нексия, толыққанды комплектация. Тағы да түсемін дейтін болсаңыздар, түсе беріңіздер суретке, ішіне отырып түсіңіздер. Қараңыздар, біздің Шымкенттің жігіттері қалай машинаны дайындайды. Басқа, мінекей, Алматы, Тараз, Қызылорданың жігіттері. Қызылорданың жігіттері біздің Шымкенттің машиналарына қызығады көбінесе, бар емес па? Машинаны четкий дайындайды дейді. Мінекей, толықтай документтерімен, тағы да и қыстық баллондармен дайын машина. Суретке түсіп алыңыздар, иә. Мінекей, біздің Шымкенттің адамдарының жүзі жылы да, жүзі жылы. Қараңыздар, бүгінгі күн ертеңгі тарих дейді. Ал, мінекей, осындай керемет естелік болып жатыр, естелік. Біздің Асыл Авто автосалонымыздан кез келген сатып алушыға осындай қуантып, кәдімгідей бір сыйлықтарымен дайын, жылы сөзімізбен. Ал, мінекей, баршаларыңызға жұғысты болсын, ағайындар! Дайво Нексияда арман жоқ шығар. Мінекей, салонның ішінде тұрып, как тап таза болып жуылған, мотор, коробка толықтай идеал. Біз машинаны толықтай тексеріп аламыз, не алатын болсақ та. Мінекей, жаңа машина болса, жаңа машина 5 жылдық гарантиясымен, жүрілген автокөлік дейтін болсаңыздар, жүрілген автокөліктеріміз де толықтай сатылымда. Мінекей, аяулы анасымен жақсылап суретке түсіп, бала шағасымен, керемет бір отбасы, аман болсын.